Мен сізге айтайын дегенім, мен Қара пантералар партиясының негізін қалаушы Кеп Ньютонның түрмеден қалай босатылғаны туралы. Мен қақтығыстар мен зорлық, зомбылықсыз әлемді елестетемін. Мен қоғамды өзгерткім келеді. Бұл тек бастамасы. Жұлдыз туралы сөйлесейік. Бұл жігіт нағыз жұлдыз. Бұл жүнді әтеш. Ричард Прайор Хьюи Ньютонның хикаясы фильміндегі Хьюи Ньютонның рөлін сомдайды. Біз бір-бірімізге ұқсамаймыз ба? Олай емес. Бір Хьюи Ньютонды жылдар бойы қудалап келеді. Олар бағдарламалардың жұмыс істеп жатқанын және өзгерістер болып жатқанын көрді. Біз мемлекеттің жауын тоқтатуға тырысамыз. Қазіргі уақытта бүкіл ел бойынша жаппай адам аулау жұмыстары жүргізілуде. Мен қайда баруым керек деп ойлайсыз? Сіз кекіруді тексеруіңіз керек. Ол не қажет болса, соны істеуге дайын. Сізді әр қиылыста қарсы алады. Ей, сондықтан мен елден кетіп бара жатырмын. Сізге бетперде мен көлік керек болады. Досым, сен керемет продюсерсің. Оны шығарыңыз. Бұл қауіпті идея. Менің компаниям болатынын білмедім. Бәрі жақсы, мұқият тыңдаңыз. Біз Хьюиді Кубаға келесі 48 сағат ішінде жеткіземіз. Біз оны сіздің фильмдеріңіздің біріне ұқсатамыз. Федерациялардың көзқарасы бойынша бұл толық метражды фильм. Бізде шаш, макияж, гардероб бар. Біз қандай фильм туралы айтып отырмыз? Үлкен темекі туралы. Менің айтайын дегенім, маған үлкен сигаралар ұнайды. Адам, біз қайықты қауіпсіздендіруіміз керек. Үлкен темекі тұтанды. Мен сізбен бірге күресуге дайынмын, өйткені мен сізге сенемін. Бізде қонақтар бар. Егер біреу оларға қайда бару керектігін айтпаса, олар біреудің соңынан ерген болу керек. Бір оларға қатты от шашпақшы. Бұл біздің өміріміздің туы. Кер үшін күресу ол үшін бәрін тәуекел етуге тұрарлық. Біз Беверли Хиллз Севенді жеңеміз. Олар сізді білек болғаннан кейін осылай атайды.